Саламатсыздарбы, құрметті білім алушылар. Бүгінгі дәріс тақырыбы төтенше жағдай кезінде халықты қорғау негізгі принциптері мен тәсілдері. Жоспар халықты қорғаудың негізгі принциптері мен жолдары, халықты қорғаныс құрылыстарына паналату, жұмысшылар таратып орналастыру және эвакуациялау, жеке қорғаныс құралдары, газ қағарлар, респираторлар және арнайы киімдер. Негізгі принциптері мен жолдары халықты қорғаудың. Бейбіт өмірде соғыс жағдайында болатын төтенше жағдайлар кезінде елді мекендерде, яғни қалаларда, ірі өндірістерде, кәсіпорындарда халықты қорғап, аман сақтап қалу, немесе адам шығынын барынша азайту төтенше жағдай комиссияларының басқармаларының және азаматтық қорғаныс жүйесінің негізгі міндеті. Ол үшін бейбіт өмір кезінде қала халықтары, ірі өндіріс, кәсіпорын жұмысшылары арасында жүйелі жоспарлы арнайы шаралар жүргізілуі тиіс. Бұл шаралар халықтар, жұмысшылар, студенттер, оқушылар арасында жүргізілуі ықтимал. Төтенше жағдай туралы арнайы сабақтар, әңгімелер өткізіліп, кинолар көрсетілуі тиіс. Мұнда төтенше жағдай түрлері, олардың адамдарға әсері жараланған адамдарға жедел көмек көрсету тәсілдері, құтқару, қираған кәсіпорындардың ішінен халыққа тамақ өндіретін, күнделікті керек жарық заттармен қамтамасыз кәсіпорындарды қалпына келтіру сөз болуы тиіс. Осы жүргізілген шаралар нәтижесін беру үшін халықты алдын ала ескерту, дабыл беру жүйесі сақадай сай дайын болу керек. Халық неғұрлым ертерек ескертілсе, сол құрылым халық арасында шығын аз болатындығы сөзсіз. Бұған қоса халық дабылдың түрлерін, қандай құралдардың көмегімен дабыл беретіндігін және дабыл беру тәсілдерін білуі тиіс. Төтенше жағдай туралы дабылды көрінген адам бере алмайды. Дабыл жоғарыдан келген хабарға сүйеніп, немесе өздерінің анықтауларына сүйеніп, облыс орталығында әкімшіліктің келісіліп, төтенше жағдай басқармасының төрағасының келісімен азаматтық қорғаныс штабы ғана бере алады. Дабылды берудің әртүрлі тәсілі бар. Олар теледидар, радиолардың көмегімен беру, электр дыбыс беру құралдарымен, сирена немесе ірі кәсіпорындардың дыбыс беру жүйесінің гудок көмегімен беру, ракетницалардың дыбыс шығаратын заттарды соғу арқылы беруге болады. Теледидар, радио жүйесінен дабыл берілгенде дабыл мына ескертуді 3 рет қайталаудан басады. Яғни, тыңдаңыздар барлығыңызға деп, одан кейін төтенше жағдай түрі және болуы ықтимал жағдайлар туралы айтылып, халыққа ескертіледі. Әрі қарай халық не істеу керектігі, өздерін қалай ұстаулары тағы басқа айтылады. Бұл дабыл бейбіт өмір кезінде беріледі. Төтенше жағдай кезінде берілетін бірден-бір дабыл болып есептелінеді. Негізінен халықты, кәсіпорын жұмысшыларын төтенше жағдай әсерлерінен қорғау, тұратын орындар мен жұмыс істейтін кәсіпорындар орналасқан жерлерде қорғау принципіне жүргізілуі тиіс. Бейбіт өмір кезінде халықты, кәсіпорын жұмысшыларын төтенше жағдай әсерлерінен қорғау негізінде төменде көрсетілген тәсілдермен жүргізіледі. Оларға азаматтарды кәсіпорын жұмысшыларын қауіпті жерлерден дереу қауіпсіз алаңдарға, жерлерге, аймақтарға көшіру. Халықтарды, кәсіпорын жұмысшыларын және жеке адамдар қорғалатын құралдармен, киімдермен қамтамасыз ету. Төтенше жағдайларда кәсіпорын жұмысшылары, елді мекендер халқы жұмыс істейтін, тұратын жерлердің арнайы жер астындағы адамдарды қорғауға арналған жайларда қорғалады. Қазіргі жағдайда әскери соғыс қауіп болмағанмен, халыққа қауіп төнген жағдайда қандай іс-әрекет жүргізу керектігін, ол үшін бейбіт өмір кезінде хабардар болулары әскерлер ракетамен, ядролық, химиялық, бактериологиялық қарулармен қаруланғандығы, олардың әскери жағдай қолданылатындығы баса ескертілуі керек. Халықтарды жоғары аталған жаппай құруға арналған қарулардан қорғау мақсатында жүргізілетін шаралардың көлемі мемлекетіміздің экономикасын қорғауға тиісті және географиялық аймақтардың маңыздылығы, қаруларды қолдану қауіп барлығы немесе жоқтығы ескеріліп жүргізілуі тиіс. Қазір жағдайда халықты жаппай құруға арналған қарулардан қорғау төмен 3 түрлі тәсілмен жүргізіледі. Бірінші, қалалық жерлерде, елді мекендерде, кәсіпорындарда халықтарды, жұмысшыларды арнайы жер асты жайларында қорғау, убежище, ПРГ, укрытие немесе. Ол жайларға арнайы жер асты жайлары, радиоактивті сәулелерден қорғатын жайлар, қарапайым жайлар жатады. Екінші, халықтарды қауіпті аймақтардан, ірі қалалар, кәсіпорындардан қауіпсіз қала сыртындағы ауылдарға көшіру. Үшінші, азаматтар, жұмысшыларды жеке адамдар қорғанатын құралдармен, киімдермен қамтамасыз ету тәсілі. Әскери жағдайда халықтарды, жұмысшыларды жаппай құруға арналған қарулардың әсерінен қорғау, олар тұратын, жұмыс істейтін жерлерінде арнайы жер асты жерлерінде қорғау принципінде жүргізіледі. Азаматтық қорғаныс жүйесінде тіркелген мұндай жайлар төмендегідей бөлінеді.
атқаратын қызметіне қарай адамдарды қорғауға арналған, басқару органдарын орналастыруға арналған болып бөлінеді. Орналасуына қарай көп қабатты үйлердің астына, өз алдына бөліп салынған жайлар болып бөлінеді. Салынатын уақыттарына қарай асықпай бейбіт өмір кезінде, қауіп төнген кезде жылдам салынатын жайлар. Қорғау қасиеттеріне қарай арнайы жер асты қорғану жайлары, радиоактивті сәулелерден қорғайтын және қарапайым жайлар. Қорғануға арналған арнайы жер асты жайы деп немесе убежище жер астында өте мықты құрылыс материалы темір-бетоннан салынған, сырттан ауа кіргізбейтін, қорғанған адамдарды жаппай қыруға арналған қарулардың барлық әсерінен қорғайтын жайларды атайды. Ядролық жарылыс кезінде ауа қысымынан қорғау дәрежесіне қарай бұл жай 5 түрге бөлінеді. Бірінші 5 кг сантиметр квадраттан жоғары, екінші 3 кг сантиметр квадрат, үшінші 2, төртінші 1 және бесінші 0,5 кг сантиметр квадрат. Сыйымдылығына қарай кіші, орташа, үлкен. Кіші жайлар 150 адамға дейін, орташа 150-ден 450 адамға дейін, және үлкен жайлар 450 және одан жоғары адамға есептелген. Ауаны тазалау құралдарымен қамтамасыз етілгенде қарай өндірісте дайындалған ауа тазалағыш орнатылған, қарапайым ауа тазалағыш орнатылған, ауа тазалағышы жайлар болып бөлінеді. Радиоактивті сәулелерді қорғайтын жайлар. Мұндай жайлар адамдарды радиоактивті сәулелерден және жеңіл қирау аймағында қираған жайлардың бөлшектерінен сақтап қорғайды. Гамма сәулелерінен адамдарды қорғау мүмкіндігіне қарай 3 топқа бөлінеді. Бірінші топқа 200 ден жоғары, екінші топ 50-ден 200-ге дейін, және үшінші 20-дан 50-ге дейін. Қарапайым жайлар. Мұндай жайлар деп ашық немесе жабылған ұзыншау орларды атайды. Бұлар негізінен ядролық жарылыс кезіндегі жарық сәулелерінен, ауа қысымынан, аздап радиоактивті сәулелерден қорғайды. Ауылдық мекендерде салынады. Радиоактивті сәулелерден қорғайтын жайлардың сыйымдылығы 10-12 адамға, кей жерлерде 100-150 адамға арналып салынады. Қандай жағдайларда адамдарды қорғау үшін пайдалану болатындығын плакаттар бойынша түсіндірген тиімді. Азаматтық қорғаныс жүйесіндегі мамандардың бойынша адамдарды қорғау жайларымен қатар жеке адамдар қорғаныс құралдарымен қамтамасыз ету арқылы адамдарды қарулар әсерінен қорғау, адам шығынын болдырмауға болатындығын мәлімдеуде. Жеке адамдардың тыныс алу органын қорғауға арналған құралдар. Мүмкіндігінше халық жұмысшылар арнайы өндірістері дайындалып шығарылатын тыныс алу органдарын қорғайтын құралдармен қамтамасыз етулері тиіс. Ондай мүмкіндік болмаған жағдайда қарапайым тыныс алу органдарын қорғайтын құралдарды үй жағдайында дайындау болады. Тыныс алу органдарын қорғайтын құралдар противогаздар ГП-5, ГП-4У, мысалы үлкен адамдарға ДП-Б, ДП-6М, ДП-6. Балаларға жасөспірімге арналған құралдар және емшек жасында балалары КЗД-1 арнайы қосымша камералар жатады. Осы мына жайлар қорғанатын. Мына суреттерде қарапайым осы қорғанатын жайлар көрсетілген схемалары. Сүзу принципіне жұмыс істейтін противогаздар ГП-5, ГП-4У, ДП-ПМ, ДП-Б жатады противогаздар. Айналадағы ауаның көмегімен жұмыс істейтін противогаздар ИП-40, ИП-46М, ИП-СА және тағы басқа противогаздар жатады. Бұл құралдардың барлығы адамдардың тыныс алу органдарын радиоактивті, химиялық, бактериологиялық аэрозолден басқа да организмдердің кері әсерін тигізетін шаң тектес заттардан қорғауға арналған. Адамдардың тыныс алу органдарын қорғайтын құралдармен қатар адамдардың денесін улы заттарын қорғайтын киімдер қолданылады. Оларға жеңіл қорғағыш костюм, қорғағыш комбинезон, жалпы әскери комплекттер жатады. Бұл құралдардың құрамында қандай киімдер кіретін өлшемдерін Егоровтың, Атаманевтің азаматтық қорғаныс кітабынан қарауға болады. Құралдар мен киімдермен ең алдымен азаматтық қорғаныс жүйесінің төтенше жағдайда адамдарды құтқару жұмыстарын жүргізетін арнайы топ мүшелері қамтамасыз етеді. Содан кейін барып қалған халықтар жетіспеген жағдайда халық өздеріне қарапайым құралдар мен киімдер қамтамасыз етулері тиіс. Жоғарыда аталған екі тәсілмен қатар
азаматтарды халықтарды жаппай қырғыннан қорғау тәсілі болып кәсіпорындар жұмысшыларын қала халқын сирету мақсатында қаладан қала сыртындағы қауіпсіз аймаққа елді мекендерге ауыстыруға болатын кәсіпорындардың жұмысшыларын соғыс қиындықтары басып болғанға дейінгі уақытқа көшіру болып табылады. Бұл тәсіл яғни халықты жұмысшыларды қорғау шараларын жүргізу үшін 2 тәуліктен кем емес уақыт қажет еткендігі ескерілуі тиіс. Жаңа айтып кеткен мына қорғаныш құралдары, противогаздар, халықты қорғаныс құрылыстарын паналату, ядролық қарудың ауа толқынының соққысынан тек осы күшті есептеп салынған баспана немесе панахана убежище ғана сақтай алады. Жарықтық сәулелерден кез келген жарық өткізбейтін бөгет қорғалады. Ағаштың көлеңкесі, үйдің тасасы, жауын, тұман, қаруының әсерін азайтады. Жаз кезінде әсерінен өрт болуы ықтимал. Өткір радиация әртүрлі мәселелер өткенде гамма сәулелері әлсірейді. Неғұрлым кедергі көп болса, соғұрлым ол әлсірейді. Мысалы, ашық траншея 3 есе азайтады, жабық траншея 7-10 есе, бір қабатты ағаш үй 10-15 есе, жер астындағы 7-15 есе, арнайы дайындалған жер асты үй 400 есе, көп қабатты үй подвалы 100-400 есе, арнайы салынған баспахана 1000 есе, темір бетон салынған баспахана шахта тауық қуысы түгел қорғайды деп айтуға болады. Радиоактивті ластану жарылыс болған жердегі топырақ шаң жоғары көтеріліп кеткен қарай жылжи береді де жол бойы жерге түсіп ластайды. 3 тоннадан тұрады. Қауіпті, күшті ластанған, аздау ластанған. Ластау мөлшеріне байланысты жарылыс түрінен бомбаның күшінен, жарылыс болғаннан кейін өткен уақыттан, эпицентр қашықтығынан, жер бетінің рельефінен және осы арнайы қорғану құрылым бұл соғыс және бейбіт уақыттағы ядролық және химиялық қауіп-қатер пайдаланатын герметикалық қорғау құрылымы. Арнайы қорғану құрылымында паналайтын адамдар терімен, тыныс жолдан қорғайтын құрылғыларды пайдаланбайды. Радиация қарсы панахана бұл адамдар жедел сәулемен радиоактивті заттар және биологиялық аэрозольден қорғайтын құрылым. Қарапайым панахан бұл жер қабатындағы саңылау, арық, траншея, арнайы қазылған үңгір, бұлар жасау көп уақыт кетпей және оларда адамдар тиімді қорғана алады. Мына жерде айтып кеткен панахана немесе убежище көрсетілген. Барлық тыныс-тіршілік ауа желдеткіш құралдармен қамтамасыз етіледі. Қорғаныс құрылымдары қызметіне, орналасу уақытына, қорғану қасиетіне және символына байланысты топталады. Қызметіне байланысты қорғаныс құрылымы жалпы және арнайы болып бөлінеді. Жалпы қызметтегі қорғаныс құрылымы қаладағы халықты қорғау үшін, арнайы қызметтегі құрылым басқару органдары қызметіндегі қызметкерлер, байланыс және хабарлау жүйелері мен емдеу мекемелерінің қызметкерлерін олардың құралдарымен қоса қорғау үшін пайдаланады. Себебі бұл органдар тоқтаусыз жұмыс жасау керек. Көпшілікті қорғау құралдарына арнайы қорғану құрылымы орналасу бойынша қосылып салынған және жеке тұрғызылған қорғану құрылымы бөліп бөлінеді. Қосылып салынған құрылымы ғимараттың подвалын жатқызуға болады. Бұл қорғаныс құрылымдардың ішінде кең тарағаны. Қорғану құрылымының жеке тұрғызылған түрі ғимараттан бөлек орналасады. Тұрғызу уақыты бойынша алдын ала тұрғызылған және тез арада тұрғызылған болып келеді. Алдын ала тұрғызылған қорғаныс құрылымы жанбайтын құрылыс материалдарын пайдаланып салынған құрылым, ал тез арада тұрғызылған қорғаныс құрылымы қолдағы бар материалдармен төтенше жағдай туындағанда ғана тұрғызылатын құрылым. Қорғаныс қасиеті бойынша қорғану құрылымы бірнеше топқа бөлінеді. Атап айтқанда қорғану мүмкіншіліктеріне, оның қабырғаларының конструкциясына және оның соққылы толқынның қысымының белгілі бір шамасына, шыдамдылығына байланысты болуы. Сыйымдылығына байланысты кіші сыйымды 600 адамға дейін, орта сыйымды 600 мен 2000 адамға және үлкен сыйымды 2000 адамнан артық болып бөлінеді. Жұмысшыларды таратып орналастыру және эвакуациялау. Халықты қорғау әдістерінің ең негізгісі уақытша көшіру немесе эвакуация деп аталады. Бұған байланысты адамдардың өмірін сақтау мақсатында төтенше жағдайлар аймағына және қазіргі заман қырып-жою құралдары қолдану мүмкін аудандардан халықты көшіру, соғыс уақытында қауіптенген аймақтарда жұмыс істеп жатқан ұйымдардың жұмысшылары мен қызметкерлерін қауіпсіз аймаққа жайғастырып бөлу және орналастыру. Көшіру шаралары
Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар жөніндегі орталық атқарушы органдарының және аумақтық басқарулардың жалпы басшылығымен алдын ала жоспарланып, бейбіт уақытта қауіпсіздік қатері мен табиғи апаттық төтенше жағдайлар болуы мүмкін аймақтар үшін көшіру шараларын жүргізу тәртібі анықталады. Сонымен қатар соғыс уақытына шекаралас аудандар мен қауіптенген жерлердегі халықты көшіру тәртібі белгіленеді. Уақытша көшіру шаралары ұйымдардың жұмысшылары мен қызметкерлерін және олардың отбасы мүшелерін өндірістік принцип бойынша халықты көшіру аумақтық принцип бойынша жүзеге асырылады. Көшіруді ұйымдастыру және меншік көлік иелерінің көліктерін тарту жеке меншік пәтерлер кооперативтеріне жүктеледі. Көшіру шараларын жүргізу үшін жергілікті атқарушы органдарында, ұйымдарда көшіру комиссиясы құрылады. Эвакуациялау немесе көшіру. Көшіру шараларын ұйымдастыру және оны жүргізу тиісті басқару органдарының және ұйымдарының бірінші басшыларына жүктеледі. Ұйымның эвакуация комиссиясының міндеттері ұйымның азаматтық қорғаныс штабымен бірлесіп, объектінің жұмысшылары мен қызметкерлеріне олардың отбасы мүшелерін орналастыру үшін олардың тізімдерін жасайды. Азаматтық қорғанысының басшысына эвакуациялық жинау пунктінің әкімшілік құрамы, эшелондар бастықтарын, автомобиль колонналар мен жаяу саптар бастықтарын тағайындау туралы сөз әзірленеді. Таратып орналастыру және эвакуациялау халықты төтенше жағдайдан қорғаудың бір жолы. Таратып орналастыру дегеніміз төтенше жағдайдың бейбіт және әскери уақытта жұмыс тоқтатпайтын объектілердің жұмыстан бос ауысым жұмысшылары мен қызметкерлерін және олардың отбасы мүшелерін қаладан немесе елді мекеннен қала сыртындағы аймаққа ұйымдасқан түрде шығару, бұлардың қатарына қалалардың өмір тіршілігін қамтамасыз ететін объектілердің адамдары да жатады. Эвакуация дегеніміз қалған халықты тіршіліктері қала сыртындағы аймаққа ауыстырылған немесе төтенше жағдай уақытында жұмыстар тоқтатылған объектілердің адамдар және олардың отбасы мүшелері жұмысқа жарамсыз қалып, қаладан немесе елді мекеннен қала сыртындағы қауіпсіз аймаққа ұйымдасқан түрде уақытша көшіру. Эвакуацияланған халық қала сыртындағы аймақта ерекше күнге дейін болады. Қала сыртындағы аймаққа қалаларда болуы мүмкін террорлар аймағынан тысқары орналасқан аумақ жатады. Тарату орналастыру және эвакуациялау жоспарланған қаладағы әрбір кәсіпорынға, мекемеге, оқу орнына, қала сыртындағы аймақтан халықты орналастыру аудандар бөлініп беріледі. Аудан жұмысшылар, ол аудан жұмысшылар, қызметкерлер және олардың отбасы мүшелерінің санына байланысты бір немесе бірнеше қатар орналасқан елді мекендерден тұруы мүмкін. Бұл шаралар қала қарқынын бірнеше азайтады, ал бұл өз кезегінде адам шығынының аз болуына ықпал етеді. Жұмысшылар мен қызметкерлерді және олардың отбасы мүшелерін тарату және эвакуация өндірістік принцип бойынша, яғни шаруашылық объекттер желісі арқылы жүргізіледі. Ал өндіріспен байланысып халықты эвакуациялау аймақтық принцип бойынша, яғни тұрғылықты жеріндегі үй басқармалары, тұрғын үй пайдалану кеңселері арқылы жүргізіледі. Балалар әдетте ата-аналармен бірге эвакуацияланады, бірақ олар мектептер мен балабақшалар арқылы көшірілуі мүмкін. Таратып орналастыру мен эвакуациялау көбіне қауіп-қатер төнген кезеңде жүргізіледі. Оларды қаланың және қалалық ауданның азаматтық қорғаныс басшылары, олардың азаматтық қорғаныс басқару органдары ұйымдастырады. Эвакуация шараларын ұйымдастырумен және өткізумен шаруашылық объектілерінің азаматтық қорғаныс басшылары мен штаттары, үй басқармаларының жетекшілері қалаларда құрылатын эвакуациялық комиссиялар тікелей айналысады. Жаңағыда айтып кеткендей, бұл жерде халық таратуын эвакуациялау ұйымдастыру және олармен байланысты барлық жұмыстар объектінің азаматтық қорғаныс бастығының жоспарына сәйкес жүргізіледі. Ірі объектілер жиналу эвакуациялық пунктілер құрылуы мүмкін және жиналу эвакуация пунктінің әкімшілігі құрылады. Объектінің эвакуация комитеті төрағасы болып, объект бастығының орынбасарының бір тағайындалып, халықтарына тарату орнасын эвакуациялау жиналу эвакуациялық пункттер арқылы жүргізіледі. Олар үшін мектептер, клубтар және басқа да қоғамдық ғимараттар бөлінеді. Жиналу эвакуациялық пункт аумағында және оған жақын маңда бір мезгілде пункттегі адамдар жасырынатын панахана және жасырынатын орындар дайындалуы тиіс. Сөйтіп осы әрбір пунктке нөмір беріледі және оған шаруашылық жүргізу объектінде лагерь пәтерлерде 53 кооператив тіркеліп жазылады.
таратып араласына эвакуациялау жүргізу туралы өкім алған сәттен қалалық және қалалық ауданның азаматтық қорғаныс бастықтарының басқаруымен эвакуациялық комиссия мен азаматтық қорғау қызметтерімен бірлесе отырып белгілі бір жоспарға сәйкес кәсіпорын, мекеме, оқу орнының және тағы басқа басшыларының, олар өз кезегінде жұмысшыларды, қызметкерлері олардың отбасы және басқалық жиналу эвакуациялық пунктіне жету уақыттандыру жүргізіледі. Осы пункт жиналу эвакуация пункті жиналған халық тізімге тіркей, темір жол эшелон вагондарымен немесе автомобиль кеме бойынша тоқтайды және белгіленген уақытта көлікке отырғызу орнына жеткізеді. Өстіп эвакуацияланса тәртібі көрінген. Мына жерде жаяу эвакуациялау жайлы айтылған. Мысалы, колонналар әдетте жиналу эвакуация пункт маңында құрылады. Жүруді жақсы ұйымдастыру мақсат колонна цехтары және басқа өндірістік бөлімшелерге бөлінуді ұсынады. Халықты осылай жаяу эвакуациялау бір күнде 10-12 сағат жүруге есептеліп, алдын ала белгіленген маршрутымен жүзеге асырылады. Жаяу колонна құрамындағы адам саны 500-ден 1000-ға дейін жетуі мүмкін. Басқару қолы 50-100-ге дейін топтарға бөлу керек. Колонна маршруты жүру 4-5 км сағат, арақашықтық 500 метр жоспарланған. Жүру мөлшері тәуліктік 30-40 км. Тынығу үшін дабылдау шағын үзіліс 30-45 метр. Үлкен үзіліс 2-4 сағат. Шағын үзілістер қозғалыстың 2-2,5 сағаттан үлкен үзілістер тәуліктік жолдың екінші жартысының басына белгіленеді. Тарату орналасу және эвакуацияны халықтың қабылдау және орналастыру, сондай-ақ оларды қажет заттармен жабдықтауды ұйымдастыру үшін қабылдау эвакуациялық комиссиясы және қабылдау эвакуация пункттері құрылады. Мына жерде енді осы жергілікті әкімшіліктің міндеттері қарастырылған. Аудандық қабылдау эвакуацияның нұсқауы бойынша қаладан келетін халықты қабылдау үшін қабылдау эвакуация пункттерін ұйымдастырады. Станция төңірегіндегі мектептерде, балабақшаларда және басқа да қоғамдық ғимараттарда жарақталады. Азық-түлікпен және алғашқы кезекте қажетті нәрселермен қамтамасыз ету, жергілікті сауда және тамақтандыру қызметін жүктеледі. Халыққа орналасқан жерде коммуналдық тұрмыстық қызмет көрсету жергілікті мекемелерге жүктеледі. Жұмысшылар мен қызметшілер зақымдану үшін құтқару және басқа да шұғыл жұмыстарды орындайтын құрамдардың қатарына теріс ететіндей жағдай жасап орналастырылады. Міндеттері бұл жерде енді деген таратуырлы және эвакуация ойдағы орындалу көбіне таратуырлы және халықтың өздеріне іс-шара олардың ұйымшыл және тәртіптілігіне байланысты. Қала сыртына көшіру үшін дереу қамданады, қажет заттарды, мысалы құжаттар мен ақшаларын жинайды, жеке қорғану құралдарын міндетті түрде тыныс алу мүшелерін қорғайтын құралды дайындайды, үйдегі терезелерден алып тастайды, жеңіл тұтанатын заттар жинап көлеңкеге жасырады, үйден шығарғанда электр құралдар және газ сөндіріп, есік пен терезелерді жабады. Ең қажетті деген киім-кешек, аяқ киім, іш киім алынады. Киімдер жиынтығы плащ пен спорттық киім болған жөн, аяқ киімдер резеңкеден жасалған немесе резеңкеленген болған дұрыс. Киім-кешек пен аяқ киімдердің бұл түрлері радиоактивті, химиялық және бактериологиялық қаруды қолданған адам терісін қорғауда басқаларынан пайдалырақ. Міндетті түрде жылы киім-кешек алу керек, тіпті эвакуация жазылымы болса да, сонымен қатар өз өмірге азық-түлік және ауыз су алу қажет. Азық-түлік 2-3 тәулікке жететін мөлшері тез бұзылмайтын, оңай сақталатын және қолдану алдында ұзақ уақыт дайындауды қажет етпейтін тамақ түрлерін суды флягада сақтаған дұрыс. Саны, мысалға, өз алып жүретіндей болу керек. Көлікпен эвакуациялау кезінде заттар мен азық-түлік массасы шамамен ересек адам үшін 50 кг, жаяу эвакуациялау кезінде әрбір адам төзімге бір шама аздау болу керек. Бұл барлық заттар рюкзактарға, қапшықтарға, сөмкелерге, чемодандарға салынады. Осындай талаптар қойылған. Ересектер өзіне мындай құжаттар болды. Қандай құжаттар болды? Төлқұжат, әскери билет, еңбек кітапшасы немесе зейнетке куә, оқу бітірген жөнінде диплом, неке куәлігі немесе балалардың туралы куәлігі болу керек. Бұл жерде
таратылған және эвакуация бойынша келген тұрғындар жергілікті орындарының барлық нұсқаларын орындауы, сондай-ақ радиоактивті қорғау қажетті радиация қорғалатын баспана соғыр, жабдықтармен жабдықтауға және тұрмысқа қажетті қарапайым жағдайлар жасауға белсене атсалу қажет. Жеке қорғаныс құралдарын тоқтайтын болсақ, газ қағарлар, респираторлар, арнайы киімдер. Бұл жерде тыныс органдарын қорғау құралдарын противогаздар, респираторлар және қарапайым құралдар жатады. Противогаздар изоляциялық және фильтрлік болып бөлінеді. Азаматтық, жалпы әскерлік және балаларға арналған түрлерден тұрады. Изоляциялық противогаздар адамдарды ауа құрамында зиян заттарын қосып, фильтрлік противогаз ауадағы әртүрлі зиянын қоспаларды фильтр арқылы тазалап қорғайды. Фильтрлік противогазның ГП5, ГП7 азаматтық, РШ4, ПМГ2, ДП6, ДП6М, ПДФ3 балаларға және басқа бар маркалар пайдаланылды. Изоляциялық противогаздарды ИП4, ИП5, КИП5, КИП7 және басқа маркалары бар. Теріні қорғайтын құралдар қорғау және қорғауға икемделген күнделікті пайдаланатын киімдерден тұрады. Қорғау киімдері изоляциялық, жалпы әскерлік қорғаныс комплект, жеңіл бөлуші костюм, L1 және басқа және фильтрлік. Егер қарапайым киімдерге салынды эмульсияны сіңірсе, оны қорғаныс құралдары ретінде пайдалануға болады. Мына жерде қорғаныс құралдары көрсетілген. Басты қорғау, құлақты қорғау, тыныс алуды қорғау, көзді, бетті қорғау, қолды қорғау, құлаудан қорғану, киім, қорғаныс киімі және аяқ киім қандай болу керек. Қорғаныс құралдарының түрлері: каска, противогаз, респираторлар, көзілдіріктер, құлаққаптар және киім-кешек арнайы. Назарларыңызға рахмет.